Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, облыстың бастар насында бестің шайы әдеттегідей өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышып отырмыз. Эфир тізгінде мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгін жұма, қасиетті жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын деген ақжарма тілегімді жеткізгім келеді. Және де тағы да бір естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде қызмет етеміз өздеріңізге. Сондықтан 22-11-55 байланыс телефон нөмірі естеріңізге сала отырайын. Бүгінгі хабарымыз жалпы отбасы құндылығы, бала тәрбиесіне арналмақ, және де мерейлі отбасы ұлттық байқауының Ақтөбе облысының атынан біздің облысымыздың намысын қорғаған Спановтар отбасы біздің студиямызда қонақта болады. Қош келдіңіздер дейміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп осындай тікелей эфирге келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, біз қонақтарымызбен бірінші әдемі ән тыңдап алайық дәстүр бойынша. Содан соң қайта қауышамыз, қонақтарымызбен жақынырақ танысатын боламыз. Олай болса, әсем ән сіздердің құрметтеріңізге.
қымбатты көрермен, тікелей эфирде облыстың бастарнасында бестің шайын, одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгін ғана біздің арнамызда жаңа телевизиялық маусымның тұсауы кесілген болатын. Енді көгілдір экраннан біздің менің әріптестерімнің жаңа маусымға тартуы бар. Айта кетсек, Ақтөбе тур, ойлайн, айтарым бар, сондай-ақ жас дарындарды танытатын жас дарын хабары көрерменге жол тартады. Сондықтан көгілдір экран төрінде аймақтың айнасы Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын дейміз. Ал олай болса, уәде еткендей, бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен де таныс бола отырыңыздар. Мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінде бас жүлдеге болған, сонау Байғанинен ат артып келген Спановтар отбасы біздің студиямызда қонақта. Гүлжахан Шыбынтаева, Айман Қуаншалина, Нұрхат Қалықов, Шара Спанова және Гүлназым Әбіш біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Әдеттегідей бағдарламамыздың дәстүрлі сұрағы, бестің шайын ішесіздер ме? Бұрын іштіңіз деп жатқан бестің шайын. Жоқ. Біздің отбасымызда еш уақытта бестің шайын ішпейді екен, себебі... Микрофонды алып сөйлесеңіз. Біздің отбасымызда бестің шайын ішілмейді екен, себебі бәрі жұмыста ғой. Жұмыстан алтыда шығады, еш уақытта алтыда адам шыққан, бірден келмейді, басқа шаруасы бар. Сонымен біздің шайларымыз жалпы жетіде ішіледі. Бірақ енді бестің шай приятны екен негізі. Негізі ауылдан шыққан, ауылда өскен біздің студиямызға келген меймандарымыз қай салада болмасын, бестің шайын үнемі ауылмен байланыстырады. Ауылдың тірлігімен біте қайнасқан бір сол бір сәттерді балалық шақтарын еске алып отырып осындай кезде біздің малға шығар алдында жеңгеміз самаурынға шай қойып, тәттімен шай ішетін едік деген сияқты естеліктермен бөлісіп жатыр. Ауылдан әр жағында ауылдар бар ғой, негізі барған кезде оны обязательно ауылдарда бестің шай бар. Оларда сақталған. Енді ауданның орталық кішкене қымығуы көптеу ғой, бәрі жұмыста, үкіметтің жұмысынан бесте шығып ол келіп шай іше алмайды, не зарты. Тамаша. Енді мерейлі отбасы байқауына тоқталсақ, байқау қалай өтті, облыстық кезең қалай өтті, содан соң сіздер Астанаға барып қайттыңыздар, е, отбасыларыңызбен. Байқау туралы бір ауыз сөз болса. Жалпы осы мерейлі отбасына қатысым жөнінде микрофонмен сөйлесеңіз. Бұрыннан да ұсыныс жүр, осы мерейлі отбасы ұлттық байқауына конкурсына қатысуға. Бірақ та енді бұрын қызметте жүрген кезде бұл тараптан ұсыныстарды қабылдаған жоқпын. Себебі белгілі ғой, ұтып атса бірдеме деп жүрі деп. Былтырда да ұсыныс айтып еді, бірақ былтыр анамыздың 80 жасын тойладық та бұл ұсыныс былтырда аяқсыз қалып қойды. Себебі деген бұған жинақталатын құжаттар жан жақта бір әшінде жобамен білгенмен жеме жемге келгенде ол құжаттарды жинақтау оңай нәрсе емес. Бұл енді айтқасын ұсынысты қабыл алып біздер құжаттарды жинақтадық. Сонымен енді ол жеңеміз деп ойлаған жоқпыз. Енді жаңағы қажет құжаттардың барлығын салдық, жан жақта кімнен керек бәрін жинақтап тез-тез беріп үлкен альбом жасадық, осы облыстық конкурсқа ұсындық. Сонан бір күн ішкі саясаттан Рита звондады, шарапат сіздер бас жүлдені алдыңыздар деп, өзі деген вообще жарылып кетейін деп қуанып тұр да. Сөйтіп сосын мен бауырларымның бәрін ескерттім, айттым, анамыз біздің көп ондайға жалпы бізде соны мән бермейді екен, қуана да қойған жоқ, осы мінекей әдетте қойды. Одан кейін осы облыстан келіп сол жаңағы бас жүлдені келіп алып қайтты ауылға, одан кейін республикаға шақырды. Осы 42 айында республикаға барып осы мерейлі отбасын осындай лауреат дегенменен сосын мына тұрған белгісін алып қайтты. Енді былай қарағанда бұндай артында осындай мән береді, осылай болады деп ойлаған жоқпын, қатысайық көрейік дедік, ұтамыз деп ойлаған да жоқпыз деп айтып отырмын ғой. Бірақ енді қазір деген барлық құттықтап, барлығы мән беріп, ауылда да әртүрлі іс шараларға шақырып жатыр да. Сол әрқайсы іс шара болған сайын анамыз әлі біткен жоқ па деп сұрап қояды ғой. Көп сөз емес, көп сөйлемейтін болғасын, көп ортаға да көп шыққысы келмейді. Бірақ енді жақсы. Расымен де дәл осы мерейлі отбасы байқауы сіздердің отбасыларыңыздың мерейін асқақ еткен сияқты. Енді көпшілік көрерменге қызық болып отырған болар, отбасылық тарихтарыңызға көз жүгіртсек. Гүлжахан әже, айтып өтсеңіз өзіңіздің отбасыңыз туралы. Айманцев. Көрермендерге еске сала кетейік, біздің Гүлжахан әжеміз сөзге жоқ кісі. Айта беріңіздер. Айман айтады. Біз енді екеуміз бір шаңырақтың бір абысынсыздар, білуімізше. Абысынды келініміз.
Бұл кісі сонау 60-шы жылы Өзбекстанда техникумда оқыған менің қайнағам екеуі. Сол екеуі сол жерде бір техникумда оқып, танысып екеуі енді. Сезім болған бұлар енді просто так жай әшейін қосыла салмайды ғой. Сезім болып екеуі бір-бірінің жүрегінен орын тауып, орын теуіп дегенде жүрегінен. Сол 60-шы жылдың сентябрь айында. Июнь айында екеуі бас қосып, осы Ақтөбенің Байғанин ауданында, ол кезде мен жоқпын ғой енді. Сонау Абай деген жерде бір пункт тіпті жылқа олма сондайға келім болып түсіп, бетін ашып алғашқырет бетін ашытқанда бұғысы енді 18 декен тек қана. Қандай сезімде болғанын өзі білет шар енді өгізде біз жоқпыз ғой, алғашқы бет ашқанда сезім болады ғой адамда. Сөйтіп қайнаға екеу бас қосып, осы балдардың бәрін дүниеге келген енді мен өгізде жоқпын, мен 79 жыл келім болып түстім осы шаңыраққа, осы кісінің қолына түстім 79 жылы июньнің бірінде. Дәл мен түскен күні 79 жылғы бала бірінші июнь күні дүниеге келді. Содан кіндігін кестім мен сол баланың. Енді бәрі түспа түс келіп отыр ғой. Сөйтіп енді келе жатырмыз осы уақытқа дейін неше жыл болды өзі. 44 жыл болған екен екеуміздің абысында келінді болғанымызға. Енді екі түйір бір шаңырақтың келініміз, үш жыл бірге тұрдық. Іш әдескеніміз жоқ. Менікі сенікі бізде болған жоқ. Бүгін сіз тұрған Өзбекстанда өте ауқатты семьядан шыққан. Мен кішкене бүгін сізде енді шамалы мен әкешім болған жоқ. Сосын енді бүгін сіз жиі барады ауылына. Анжақта әкесі бар, шешесі бар, бауырлар бар, бірнеше баланың ішінен шыққан. Жақсы-жақсы киімдер киіп келеді сол жақтан. Бұл кісі жаңа никогда нетпейді, жаңағы ешқашан да жаңаға нетпейді. Тастайды менің алдымда, мынаның қалағыңды кие ғой, қалағыңды ала ғой деп. Сосын Өзбекстанда деген посуда нелер көп болды, сол жақтан алып келеді, өзіне не алса маған да соны алып жүрді. Енді ондай деген білмеймін, бар шығар енді, бірақ кез келген адамда болмайды ондай татулық деген біледі. Мен өзім сондай ризамын, текті жерге келдім деп есептеймін. Тектілігін айта кетейін, мен келгенде атам болған жоқ. Бұл кісінің қолында болды, атаны өз қолынан арулап көмді, жерледі дегендей. Атамыз болған жоқ. Сонда атамыздан бастайын, бұл кісі біз семьяның тектілігін. Атамыз өзі үш бала ғой, үш бала өмірге келген екеулеп. Екі ұл, менің жолдасым, сосын ағыс қайнаған болды. Сосын ортада бір қыз болды, сол айнадырған үшеу. Сол өлерінің алдында мені естігенім, өз құлағымнан естіген жоқ, бірақ көзімнен де көрген жоқпын. Апамыз айтады, кетерде жаңаға қайнаған шақырып алып, қарындасы болған екен, ағаның қызы ғой енді, өзінің ағасының қызы. Ағасы ерте кеткен, сосын атамыздың қолында тәрбиеленген жаңаға апамыз. Тәрбиеленіп, сосын өлерінің алдында қайнаға тапсырып кеткен. Сонда мен айтайын, сонда өзінің баласы жаңа менің жолдасыммен де үйленбей қалып отыр ғой. Ұл менің қызы үйленіп тұрды, менің жолдасым үйленбей қалды. Оны тапсырып отқан жоқ дейді сонда. Мына бала үйленбей қалды, сөйтерсің, бүйтерсің деп әңгіме еш уақытта айтқан жоқ. Тек ана қарындасына айта берді дейді. Сендер жаңа көзден ана жаңа қарындасына айта берді, потому что ағадан қалған жақсы жалғыз қыз. Ол менің атам үшін ол қыз бір төбе сияқты болып көрінді. Мен артынан естігенде, ай бір төбе көріп тұрмын, мына үшеуі бір төбе болса өзінің баласы. Ана кісіні бір төбе көрген. Сонда айтады дейді, сендер басқа айтатыным жоқ, тек сол апаңды қарарсың деп қайнағаға айтып кеткен ғой. Сол қайнағаның алып қалған жаңағы несін, аманатын мен өлгенше, қайнаға өлгенше өз көзіммен көрдім. Ауылда тұрады, алыста жерде, алыста бір пункт, кішкентай фермеде тұрады. Сонда Рекорд деген телевизордың жаңадан шыққан уақыты, ол кезге дейін жоқ. Сонда Рекорд деген телевизорда барып кет. Сосын жылда көмірін бір машина жемін міндетті түрде мойында солай аманатын орындап кетті, әкесінің айтқан аманатын. Енді ол жаңа тектіден текті туады, текті тұқым қуады деген сөз бар ғой қазақта, бір жақсы сөз. Сол тектілікті қазір, сол тектіден текті айтып кеткен затты қайнаға орындаса, енді қазір біздің бір Тұрбек дейтін қайнымыз бар, Ақтауда тұрады, баланың үлкені, төрт қыздан кейін туған баланың үлкені. Сондай жомарт жанды, жомарт кәдімгі біреуге бергісі келіп тұрады, бір жоқ-жоға адамға сондай туады, не бергісі келіп тұрады да, сол ойлайма, тектіден текті туады деп, тегін айтпаған ау деп, сондай тектілік деген тұқым қуады екен деп өзім ойлаймын. Сөйтіп сондай енді, мен енді ризамын енді жақсы, өткенде бара алмай қалдым неге. Тектілік қанмен берілген қасиет дейді ғой. Расымен де өзім дәл осы сіздердің отбасыларыңызға сонау Байғанинге барып, сіздердің отбасыларыңызбен жақынырақ танысқан сәтінде, сіздердің барлық нәрседен хабарларыңыздың бар екен, жан жақты екендеріңізді байқадым. Мемлекеттік қызметте де жұмыс жасағансыздар, сондай-ақ ісмерлікке де шебер болған екенсіздер.
естуімше, Гүлжахан апайдың жары, яғни сіздердің әкелеріңіз Қуаныш Мырза жақсы ісмер болған, шебер болған десек, иә? Қанмен беріледі. Біздің үлкен әжеміз болған, Қарабеке деген, соны уақытында әкесі Тоқалдың қызы болған, өзі бай болған, бір үйір жоқ бер, Босайлақ деген шеберге оқытқан екен да. Содан кейін әжеміз жаңағы терімен де жұмыс жасаған, жүнмен де жұмыс жасаған, жаңағы терілерді илеп жасаған, біз алда Жаулыбай Ықылас деген кісілер сол айтады, теріден 200 метрлік таспа жасап берді бізге дейді. Сол таспамен 200 литрлік жаңағы не бар ол жаңағы бушка, соны белінен байлап машинаға артқанда мына үзілмейді дейді ана таспашы. Ол үзіліп қалған дейді, бірақ таш қипыстапты. Сосын жарғақ шалбарлар тіккен, тон тіккен, даже көрші ауылдан келіп, арбамен, машинамен алып кетіп, ойы-ойғызып алады екен, тек емет басады екен. Жалпы қол шебер. Енді ол шеберлік балдарының бәрінде бір, екі ұлында да, бір қызында да. Әкеміз мысалы байпақ басатын еді, кітап түптейтін еді, үйде палатка болды, қиын кездерде палатка жалдады, оны аулаға үлкен қолып жайып тастап, сонда тігетін, ұшым кезген бақытта істігетін, біздерде ұлдарға берілген. Жалғыз апамыз болды, ол да шебер болды, Роза деген. Көкем, осы Айманның жолдасы, Амангос Көркем, ол да өте шебер кісі болды. Жаңа өзінің медучилищеде жұмыс жасады, өзінің кабинетін әлі күнге дейін сақтап қойған екен да, ол кісі өз қолымен жасайды барлық экспонаттың барлығын, әдемі деп. Сонда колледжің директоры айтып отырды ол, Амангос Паничтың дүниелерін біз әлі күнге дейін пайдаланамыз, как көрнек құрал есебінде депші. Енді немерелерінің бәрінде де бар ғой, мысалы Еркеназ мектеп бітіргенше істіккен жоқ, бірақ жаңағы университетте оқып жүрген кезде аяғасынан өзіне өзі істі бастады, значит оның қанында бар, ол атып шықты, ат ойлап. Қазір дейін өзінің Еркек Қуаныш деген несі бар, белгісі бар, сонымен киімдер тігеді. Тамаша. Және де дәл сол шеберлік, білуімше, сіздің де бойыңызда бар секілді, иә? Иә. Негізі біздің кезімізде работница, жаңағы крестьянка журналдар шықты, олардың ішіне вкладыш болатын да. Вкладышта киімдер шығады, сосын бұрда моден шығады. Соны алатын едімде өзіме ұнайтын матаның үстіне қойып, тігіп алып, киім шыға беретінмін да. Сонымен адамда деген жаңағы модница деген имидж қалыптасады ғой. Қазір өйтіп кимесем де сол адамдардың пікірінде қалып қойған ғой. Өзімнің артымнан келетін көрпенің бәрін өзім құрап алдым мысалы үшін. Тамаша. Иә, сондай ғой. Киім болған жоқ, сол кезде спортивка астымен үстімен, кішкентай балдан ластаған жоқ, үйдегі балдарының бәрін өзім киіндірдім ғой, палзым киін бәрін тігіп та. Тамаша. Енді Гүлжахан әже, сізді сөзге тартқым келіп отыр. Енді немереңіз де бар, шөберенің қолынан да май жаладыңыз, иә, Құдайға шүкір. Айтыңызшы, қай балаңыз сізге жақын? Ешкім ренжімейтін шығар, иә? Ренжімейді. Ренжімейді. Түрбегім жақсы көрдім, Ербіланды. Сосын әдегім бар, Әділбек дейді. Жаңа Айман келгенде туды деген үйге босанған. Соны жақсы көрдім. Бәрде жақсы қой сонда да. Ананы кішкене ізден кіріп отырам. Әдегім жақсы көрдім, себебі өзім папасынан ауып етті. Жалпы Қуаныш ата да жас кезінде өте сымбатты жігіт болған екен, е, суреттеріне қарасақ. Айтыңызшы, мынау үйлеріңізде, қазір балаңыздың атын ұмытып тұрмын, қара шаңырақты солай құлатпай сақтаған екенсіздер. Сол жерде Әділбек отыр. Әділбек ұлыңыздың үйінің қасында өздеріңіздің тұрған кезінде ұлдарыңызды үйлендіріп, қыздарыңызды ұзатқан қара шаңырақты да көрдік. Сол жерде Қуаныш Мырзаның өзінің қасып кеткен құдығы да бар екен. Оның барлығын әлі күнге шейін ұл қыздарыңыз көздің қарашығындай сақтап, әдемі қылып ұстап отыр екен. Сол жөнде бізге айтып кетсеңіз, сол үйде қай балаңызды босандыңыз? Айтыңызшы. Әділбекті үйде босандым. Баланың кішкентайы Жандарбекті үйде босандым. Балдар сол үйде бәрі туып өсті ғой. Пәтшайым менен екеуі шығар, көк бұлақта туыпты. Тудан бөтен балдарың бәрі сол үйде босанды. Сол үйде келін атық бәрі. Қыз атық сол үйде бәрі той сол үйде болды ғой. Бәрі сол үйде. Екінші балам бірінші үйленді, қолымдағы бала бірінші үйленді ғой, Темірбек. Қуаныш атаның сондай-ақ ісмерлігімен қатар ақындығында естідік, білдік, көрдік, қаншама жыр жолдарын арнаған екен жақындарына, жүрегіне жақын адамдарға. Соның ішінде сізге көп өлең жолдарын арнаған екен. Және сіздің сол ұялып,
өртеп жүргеніңіз? Неге өртеп жүрдіңіз? Соншама естелікті. Сонда да, міне Шарапамыздың қолындағы кітаптарда Қуаныш атамыздың жыр жолдары сақталған екен, соны оқып беріңізші, осы әжеге арнаған, сол кісіні көргенде қандай сезімде болған туралы. Көрген жерден бір қыз маған ұнады, қайда жүрсем көз алдымда тұрады. Ұлты да кім, әзір анық білмеймін, қайдан келген, қайда оның тұрағы. Маған бұл қыз басқалардан ерекше, жан беретін сияқтымын керексе, кездескенде сөзде таппай қаламын, көңілім бар, бұған деген бөлекше. Білдім бір күн, осын деген тұрағы, байқауымша мағанда іші бұрады, әкесі мен шешесі қазақтар сәлемдессе, миық тартып тұрады. Толыпты 17-ге оның жасы, алма мойын қиылған қарағасы, жүз аппақ қош жанар ұшқындайды, айтқандай мынау кімнің қарындасы. Қос бұрым жүргенде өкше қаққан, сұлуы бір ауылдың жұртқа жаққан. Күлгенде миық тартып есіңді алар, шіркінді сымбат етіп қалай тапқан. Қыпша бел, жазық маңдай күлім көзді, айтпайды орынсыздау бірде сөзді, талайлар бірге оқыған арманда боп, өмірлік жар болуға қолын созды. Көп енді бұның ішінде. Ұялғандай бар енді. Қандай сондай ұялшақ әжей болғансың, қыз болғансың ғой сол кезде. Сіз де жас кезіңізде, сіз де сұлу сымбатты болған екенсіз, иә? Жаңағы не жоқ, хат жазады ғой бір бірге, ол кезде ондай жоқ. Ол кісінің маған жазғанда бар, сонда менен кейін кейіндер айтады, тәте бізге жазбады ғой деп, сонда аға айтады бе деп. Ол үшін жаңағы орысша қазақша қалай аударатын еді, заслуживать ету керек деген, лайық болу керек, лайықты болу керек. Аймаңыз жазғанда жазғанда жалпы деген не, әрбір адам әкем үшін ерекше болды, соны біздер есінде сақтасын деген болу керек, иә. Осы альбомды бізге қалдырды, жалғыз қарындасына жазған. Вообще осыны оқығанда, Роза деген апамыз, жалғыз апамыз ғой, осыны оқығанда дауыс етіп жыладым дейді ғой ішіндегі жаңағы ағасының сондай признаниесіне өзі ерекше толқыған болып тұр ғой. Осы Айман жеңгем жөнінде де былай жазған: ай маңдайлы бота көз келінім бар, көрінбеген жүзінен оның ызғар, келін емес мен оны балам деймін, келін деуге көңілім қалай қияр деп. Жалпы әкеміз келінді келін деп еш уақыт үйде келіннің бәрін балам деп өсті, басқа туыстың келіні болса да балам деді. Қыздар да қыз демейтін, біздер де балам дейтін, да. Жалпы солай. Тамаша. Енді біздің студиямызға Маңғаз, Маңғыстаудан атартып сіздердің жиендеріңіз келген екен, иә. Нұрхат Мырза жалпы айтады ғой, жігіттің жақсысы нағашыдан деп. Нағашыдан берілген асыл қасиеттер сіздің бойыңыздан табылатын сияқты, иә. Енді мен сізді бірінші рет көріп тұрмын. Иә, енді кеше сіздер ауылға барған уақытта мен сол жұмыс барысымен өзім Ақтауда тұрамын, сол жақта болдым, келуге мүмкіндігім болмады. Бірақ мынандай бір естелік бар. Ең бірінші рет біздің ауылда 5 жыл оқитын, домбыраны 5 жыл оқитын музыка мектебі бар, Бәкір Тәжібаев атындағы музыка мектебі бар. Сол мектепке ең бірінші рет домбырасына ойнауға қатысқан уақытта кішкентай ғана домбыра болды. Соны нағашыдан өзі алып әкеліп маған бергені бар. Бірақ ол домбыра енді студент болып кеткеннен кейін менен кіші балдар ойнап жүріп сындырып алған болу керек, кейін таппай қалдым. Бірақ сол домбыраны ең бірінші рет маған жасап берді, және қасында бір тағы бір қызыл домбыра болды, оны Еркен Азымға жасап. Сол екі кішкентай домбырамен біздер бастап үйреніп, кейін қазір домбырашым. Сосын жаңылыспасам, нағашы атамның біздерде жаңа домбыраны әртүрлі жасайды ғой. Базардағы домбыралар кішкене ыңғайсыздау болады, дұрыс өлшенбеген болады, соның бәрін, ішегінің бәрін шешеді, ағашты сүргілейді нағашы атам өзі. Сол домбыраны әдемілеп лақтап, әдемі домбыра қылып шығарады, жаңағы жаман домбыра. Сондай қолынан іс келетін шебер. Ішекті өзі істейтін ол. Иіріп ішек жасап береді. Малдың ішегін, аш ішек. Малдың ішегінен ішегін өзі жасайтын. Енді содан дарығанда қасиет бар шығар, қазір мен Ақтау қаласында осындай домбыра арқалап елдің арасында жүрмін. Расымен де дәл осы бір ұлы өнерге сіздің ынтаңызды ашқанда дәл осы нағашы атаңыз болса керек. Қасиетті қазақтың қара домбырасымен келген екенсіз. Қонақ кәде болсын сізден. Нұрғиса Тілендиев атамыздың Әрқисса күйін орындап берейік. Тамаша. Thank you.
өте керемет. Енді Гүлназымды да сөзге тартып отырайықшы. Енді бөлең Нұрхаттың бойына осы күйшілік өнер, өнерге деген махаббат нағашыларынан дарыған екен. Ал сенің бойындағы осы менің қасиетім нағашыларымнан берілген деп айтатын бар ма? Мен мектеп оқып жүрген кезде көбінесе қол өнермен айналысатын едім. Көбінесе диадемалар, моншақтар, тіпті браслеттер сатқан кезім болды. Тамаша. Неше түрлі қалып жасап, сол шығар. Қол өнер, жалпы ісмерлік те сенің бойыңнан табылады. Иә. Тамаша. Енді жалпы мерейлі отбасы мықты мемлекеттің алтын тұғыры. Мерейлі отбасы болу үшін отбасы құндылығын тұтастай дерлік сақтау керек сияқты. Сіздердің отбасылық принциптарыңыз қандай болды? Әкеңіздің, анаңыздың, үнемі сіздердің құлақтарыңызға құйып отыратын, айтып отыратын өнеге өсиеттері қандай болды? Жалпы, ең бірінші әкеміздің ұстанатын отбасыда болу. Ол тек қана аузымен айтқан жоқ, негізі әкемнің сөзбе-сөз келтірсем, оғында араласпаған бала өскен. Бұғында араласпаған бала өскенде бірін-бір іздемейтін әкенің сөзі бар. Осыны осы күйінде біз тұтынамыз, да? Оны тек қана сөзбен айтқан жоқ. Өзі жаңа айтты ғой, жеңгем айтып кетті ғой, өзі екі ұл бір қыз деп, осы үш баланың баласы бір-біріне ажырамай бірге өсті жастайынан бастап. Енді соны біздің көзіміз көріп өсті. Ендігі жерде осы балдардың балдары бір-біріне ажырамай үйде өткенде барғанда өзің көріп кеттің ғой. Осы татулықты сақтағымыз келеді. Сонымен бірге біздің отбасында кейбір дүние сақталған дүниелер бар, өзіміз қастерлейтін. Мысалы, ақ бесік бар үйде, әуелде оған мен жатқанмын. Содан мен 60 жылдан асқан сол бесік әлі бәрі соған жатады. Каждый бала туған сайын небере шөбере кетті ғой, мінекей аппақ қылып жаңағы краскілейміз, оны ыстық сумен етіп жаңағы аластап сол пайдаланып, әлі сол ақ бесік бізге киелі. Содан кейін сол кезде маған алған қира қызыл пальто бар. Өткені жақында осы кімге айтымға кигізді ғой, суретін салып жіберді. Сол пальтоны ол болсын, қыз болсын, соны бір рет кигізеді. Ол ырым. Қирамақ пен кәдімгі алдында түймесі бар, баяғының бәрі біледі ғой. Сосын отбасының жаңағы үлкенді дәріптеу, өтірік айтпау. Жалпы бізді шешеміз көп сөйлемегенмен біз былай үйретті. Әкең көріп қойса ұят болады, әкең ұрсады деп та. Оны бізге ұрсып атқан адам жоқ. Сонда қонақ келсе біздер төрде қонақпен бірге отырдық, айтқанымыздың бәрін істеді. Тап содан тәлпіш болып, содан тыңдамай кеткен ештеңеміз жоқ. Жалпы баланы әкеміз еркін өсірді. Бірақ шешеміз ылғи солай қорқытатын да. Сосын үлкен кішіге бағыну керек деген. Барлық інілерім, сіңілерімді мен айтқан болады деп бір ортаға бағындырып өсірді. Оған да дұрыс емес нәрсе айтпайсың ғой. Сосын мінекей жеңгеміз отыр, апамыз бар, жездеміз бар, ағамыз, аралар бөлінген жоқ. Жаңағы осы көкем постоянно 50 жасына барғанда жаңағы жұмыстастар айтады, аман Құспанович постоянно қазы жеп отырады депші. Сол Гүлжахан алады да біз анамыздың атын айтамыз. Өткенде барған үлкені кіші көріп кеттің ғой өзіңші, үйде кемпір шал болды, бәріміз атын айтамыз. Барлық жылы жұмсағын көкеме жинақтап отырады жаңағы ағама. Қазысын, басқасын, соны әкем бейтін. Не қайныңа, шырағыңа барлығын бересінде, сонда біз шырақтың аузын жалаймыз ба дейтін да. Ол тәуір көріп қойыз бергенше. Анамыз шырақ деп қайнысын айтты, Еркежан деп ұрзапымды айтты. Тем более мына Роза деген аттың барлығын ше, әлі күнге дейін айтпайды. Розадан келетін адам болса ыр берген дейді барлығын ше. Сондай дәстүрлер. Бұл кісі Қарақалпақтан келгенсін ба, сәлем салу болып, бізде қалдан деген үлкен ауылда үлкен кісі болды, әулеттің үлкен ақсақалы. Сол айтатын, мен де бір ғана келін бар, ол Гүлжахан дейтін да. Көсе жаңағы атын айтпайды, сәлемін салады, алдынан еш уақытта кесіп өтпейді деген сияқты. Сол олар аузымен емес, ісімен тәрбиелейді. Сосын әкемді айтатын, тапқанмын емес, үнемдегенмен жиналады байлық деп та. Ештемен рәсуа қылмаңдар деп. Өзі өлен әжеміз де солай өсірді. Ештемен рәсуа қылмайтын, барлығын пайдаға асыратын. Сол экономдау, дүнияның бәрін пайдаға асыру, ештеңені жаңағы лақтырып тастамау деген ол бәрімізде де бар. Қазір мысалы психологтар айтады ғой, жоқ сен ескіген киме, жоқ сен желінген тамақты жеме, ол психология байлыққа құрылмайды. Оның бәрі дұрыс емес негізі. Жаңағы тек өзің туған әкешесінің аясында болу керек деген де дұрыс емес. Жалпы үйінде үлкен кісі, кемпір шал болған үйдің балдарында басқаша имандылық,
басқаша бір үлкенге деген құрмет болады, өзіңді байқап жүрген шығарсың, Әсел, да? Сол енді қазір де мысалы ендігі балдарда сол үлкен кісіні көріп, соның тәрбиесінде отырған барған жерде анамызды бәрі жібергісі келмейді, әже біздің үйге қонып кет деп. Тамаша. Енді Гүлжахан әже, Айман апай, сіздер енді көненің көзін көрген, жалпы өмірдің ашысын да, жақсысын да көрген адамдарсыздар ғой. Білер, бізден білетіндеріңіз көп. Енді айтыңызшы, нағыз қазақы отбасының үлгісі қандай болу керек сіздердің ойыңызша? Татулық қой. Ең алдымен ауыз бөлшек болса, сол ең бірінші. Балдар мен балдар жақсы болсын, бірге ойнап, бірге жүрсе. Енді қазір балдардың балдары бәрі қатар. 2005 болса, 3-4 үйдің балдары қатар. Солар бір-бірімен ажыраспай, тату болсын дейміз енді. Кейін ұрпақтарды. Білуімізше, сіздің келіндеріңізде, сіздің жолыңызды қуып, барлығы қос-қостан. Бір бала, ең кеме енді Құдай көпсінбесін, 5-7 баладан бар екен, шүкір. 2 баладан кенше, мұнақты керейін ау. Әзірбек пен Жандарбек. Керемет, керемет, иә? Айман ханым? Жаңа абысыным айтты ғой, бәрі де дұрыс, татулық, бірлік, бәрі де сол үйдің бір, сол әулеттің несін ұстап тұрады ғой енді. Сол әулетке келгесін, келін болғасын, үлкеннің айтқанын тыңдау, жаңа ұғып алу. Бір аяғында жаңа қазір шайды құйып кетеді ғой, бұрында келін болғанда ана жерде отырып кетіп қой, самауырын селкілдеп тұрады, ана жерде жаңа шоқ болады, шоқ болмаса жаңа керогаз деген болады. Сонда ана шай құйып отырғанда үлкендердің айтып отырғанын біздердің есімізде қалды, құлағымызда сіңіп қалды. Соның дұрыс екенін, дұрыс екенін мысалға мойындап айтып отырған сөздерін. Соны өзімізге сақтадық қой есімізде. Ой, солай болу керек екен ғой, былай болу керек екен деп. Енді солардан үйренгенімізді, сол өткен өмірден өтіп кеткен кісілердің айтқан сөздерін біз қазір өзімізден кейінгі жас буынға, тіпті өзіміздің әулетте келін емес, басқа жұмыста жүрген жұмыстас жас келіндерге мысал қылып айтып отырамыз, солай болу керек қой деп. Тек жаңағы қарсы шықпау, оны үлкен болғасын дұрыс жерін айтады ғой. Өзінен алған сабағын үйретеді, өз алған сабақты оған кейінгі не болып қалсын деп жас келіндерге. Ол жас келін бұл үйге келгеннен кейін өзінің жаңағы қыз кезіндегідей болмайды, оның өмірі өзгереді. Сондықтан өзіміздің де қызымыз тұрмысқа кетті ғой, сонда айттық қой сен енді. Ол әр үйдің өзінің жаңағы орысша айтқанда у каждого дома свои тропинки дейді. Ол өзінің сүре жолдары болады ғой әр үйдің де. Сол сүре жолымен жүруді, үйренуді, бәрін солай жалғастырғанын жақсы көреміз енді. Біз енді үлкейіп жатырмыз уже абысын екеуміз. Қазір әулеттің үлкені болып, бұл кісі болса мен енді екіншісі адамсыз ба әулеттегі. Осы балдардың бәрін өскенін, өнгенін, келіндердің келін болып түскенін бәрі өзіміздің көзіміздің алдында, қолымызда түсті ғой. Тамаша. Енді өмірімізге ризамыз екеуміз. Тыңдатамын дейсіз бе? Иә, айтқан тыңдатамын, кішкене жаңа кірсем кейбір шаруашылықтарына. Енді оған ішінде ғой енді көп енді қарсылық білдіре қоймайды келіндер. Иә, кірісіп кетемін кейбір жерлеріне. Иә, Гүлжахан әжейдің келіндері өткен жол сіздердің шаңырақтарыңызға түсірілімге барған кезде сізді аузынан тастамады. Айман апамыз болғанда осы жерде күшті болып сөйлер еді, мына жерде барлығымыз жүрер едік, бүйтер едік, сөйтер едік деп сізді аузынан тастамады. Демек сізді сыйлайтын болып тұр. Сыйлаған сыйлайды өте жақсы. Оның себебі күйеу сыйлағасын қайда барады олар. Себебі олардың күйеу сыйлау. Аяпа, мен ортадағы бір аяпа, бір айман болып отырмын қазір. Аяпа дейді. Сол шаңыраққа мен түстім, менен кейінгі келіндер сосын жалғасты ғой. Жаңағы қара шаңырақ бар ғой сол үйде. Жататын бөлмемізге дейін айтып, мына жерде бөлмеміз болды, мына шарбақтың ішінде менің жаңағы бетімді ашты, өзім қандай сезімде болғанымды әркім өзі сезінеді ғой, өмірінің өзгеріп жатқанын. Сондай жанұядан тарап жатқан ұрпақтар. Сол біздің ескіде өткенде барғанда көрдік құлақтарды, соны әкеміз өзі көрді. Ұмытып кетемін, сол үйде құдық бар да, соны әкеміз өзі уақытында қаздыртты. Енді ол құдықтың суы бұлақтай, балдай болып шықты. Және балдар келгенде судан даже құйып алып кетеді ғой. Өткенде өздеріңіз ауыз тиіп көрдіңіздер, ол су деген тұп тұщы бұлақтың суындай. Жалпы кальциосын салып, жаңағы шахтыны қылып қаздыртты. Сонымен огород екті. Менің тәтемнің еккен огородтары бір жіптің бойында тізіліп тұратын, немецкий порядокта тұратын, бір арам шөп болмайтын. Алма сортымен, жемшек сортымен, екеуі таң атпай шығып, Гүлжахан екеуі
таптаза алып, бәрін керемет. Арам шөгін қоймаймын, жұлай беремін. Дымын қоймайды, таптаза алып тұратын кәдімгі бір жігіт бойына тізіліп. Сонда еді. Соның барлығын сіздер көріп өстіңіз. Көріп өстік, иә. Және өзінің немерелеріне де көрсеткен. Қазір кейде темір айтады ғой, менің білмейтінімді өзінің баласына айтып, әшін. Әшін біледі дейді да. Соған енді атасы ертіп жүріп көрсеткен уақытында оның кішкентай болса да есіне қалып қойып тұр да. Сондықтан балаға ұқпайды, мынау әлі түсінбейді ау деп кішкентай деп қараудың қажеті жоқ. Айтқан нәрсе оның көз алдына қалып қояды да. Жалпы ене мен келін қарым-қатынасынан бұрын біз қыз тәрбиесіне тоқталғанымыз дұрыс болар, иә. Қазақ қызды қырық үйден тыйған, қызым үйде қылғын түзде деп айтқан. Жалпы қыз тәрбиесіндегі ата-ана нені баса назар аудару керек, нені жіберіп алмау керек, өйткені қазіргі таңда енді қоғамда әртүрлі болып тұр, пікірлер де сансаққа тарайды, иә. Енді қыз тәрбиесін жаңа мен сізге айтып кеттім ғой алдында, осы жаңа тәрбиелегенде жаңағы ол енді өзінің үйіндегідей болмайды ғой қанша дегенмен. Мен өзімнің үйімдегідей, өздерінің үйлеріндегідей болмайды дегенмен, ана үйге сен енді бағынуың керек, сол үйге бағынуың керек қой. Қалайда сенің осы өлгенше сол сенің босаған сол үйді менің үйім деп есептеуің керек. Менің үйім осы үйді қай уақытта да мен алға жақсылығыменен жетелеуім керек, сол семьяны мықтып ұстауым керек. Иә, барғанда жаңағы атасы болсын, енесі болсын, енді болады ғой, енді бәрібір де кетіп қалмас өмірден. Сол үйге тәуелді болған жақсы көремін да. Жаңағы не керек, жаңағы бәсеке таластырып, сөз таластырып, маған анау дейді, маған мынау деген әңгімені айтушы болмаңдар деймін. Себебі оның күйеуінің отрицательный жаңағы жағымсыз жағын айтса, мен ол күйеуді жақсы көрмей қалуым мүмкін ғой, мысалы. Ол менің жүрегімде қалып қояды, а ол маған қалдырады да, а ол өзі ол оныменен жарасып тұрады ғой. Жаңағы бүгін шамалы болғанмен ертең жарасып кетеді. Маған оның сездірмеуін жақсы көремін, сездірмеген. Айтпаса екен, естімесе екен деймін. Сондай тәрбиеге баулаймын да, себебі ол біреудің адамы ғой қанша дегенмен. Сосын қызды мен келе берген жаратпаймын. Ондай керек емес қой ол деген. Үй бар, күйі бар, орынды жерінде келіп, орынды жерінде кеткенін жақсы көремін. Айлап жататын қыздарға жыным келді үйленіп, айлап жататын. Иә, екі апталап ондай жаратпаймын мен. Барды ма сол үйдің жаңағы пендесі болғанын жақсы көремін. Сол үйде жақсы өмір сүріп. Себебі мына ойылда құдамыз бар біздің, менің құдаларым енді қашарларын сіңілді. Сол маған өте ұнады айтқан әңгімесі. Құдағай қыз баланы жақсылап тәрбиелеген екенсіз деді. Бір екі жылдан кейін ба өткеннен кейін айтты, өте жақсы тәрбие берген екенсіз, рахмет сізге деді. Маған жы приятно жы. Себебі мен оны айтып жүрмін ғой құлағына, құлақ қағыс қылғандай қыз. Тамаша. Жалпы отбасында қызды емін еркін тәрбиелеу керек. Біз өзіміз айтқанымыз істетіп, кәдімгі қалай ойладық, солай өмір сүрдік та. Бізге әкеміз мынаны киме, мынандай бояуды ұстама, шашыңды қима деген әңгіме еш уақытта айтып көрген жоқ. Біз анамыз тежеп отыратын. Жаңағы курортқа бара ма, купальник, әдемі сумочкалар, тағатын белбеулер, ауылда жоқ қой кезде ондайлар деген. Әдемі халаттар, модный әкеліп беретін да. Соны мен шыдас оқып жүргенде ма шашып бере алатын бигуди әкеліп беремін. Ол кезде жоқ ауылда ол шы. Соны Гүлжахан айтып да баланы бұзасың деп көрші үйдің Сәуле деген қызына беріп жіберген ғой, бойжеткен қызға. Соны айтамын, ол бигудидан мен неге бұзыламын деймін да. Жалпы есі бар қыз оны істемейді. Ол себебі ол сол отбасында дұрыс тәрбие көріп отыр ғой. Ата анасы ұрыспаса, ол басқаны жамандамаса, ұстаздарды құрметтесе, енді оның әке шешесін бағып отырса, оны өтірік айтпа, жаңағы сөзінің бәрін айтып отқаны барлығы оның бәрі тәрбие да. Енді отбасында еркіндік көріп емін еркін өскен қыз ол үйінен шыққан кезде ол басқа нәрсеге ұрынбайды. Дұрыс айтасыз. Үйде былай ұстап қалған қыздар үйден шыққаннан кейін ананың дәмін татып көргісі келіп кез келген нәрсеге ұрынады да. Қыз тәрбиесі бізде емін еркін. Бірақ енді барған жерімізде айтамыз, өзіңнің еліңді ұятқа қалдырма. Біздің қыздардың арамызда өзіміздің секретіміз, біздің жаңағы домалақ шарик сақинамыз бар. Қазір Гүлфайруста жүр. Еркен ас күйеуге тисе ертең соған бересің деп қойдық. Біз қайсымыз тұрмысқа шығамыз, бірімізден келесі тұрмысқа шыққан қызға соны береміз. Кольцо удачи. Тамаша, өте керемет екен, бір отбасылық символикалық бір. Оны айтпаймыз да ешкімге, қыздар өздеріміз. Сіздер білмейтін бе едіңіздер? Білмеуі де мүмкін. Енді Нұрхат мырза, сізді сөзге тартайықшы, арамыздағы жалғыз ер азамат қой. Отбасы құндылығы, жалпы қазіргі заманауи отбасының үлгісі қандай болу керек деп ойлайсыз? Мен отбасы құрғаныма 5-6 жылдың төңірегі болды ғой, енді бұндай әңгімедің өрбітемін деп айта алмаймын, бірақ енді қазіргі еркіндік
еркекке мүмкін келетін шығар. Әрбір ер адам өзінің отбасы үшін жауап бере алса, өзінің отбасы үшін жауапкершілікті мойнына ала алса, әрбір ер адам жеке-жеке өз алдына. Мемлекетте сондай бір жеке-жеке отбасылардан құрылған не ғой, сол себептерден ойлайым, сол себептен әрбір ер азаматқа байланысты шығар, әрбір отбасының жауапкершілігі, құндылықтың сақталуы. Қыз балаға, ер адам қыз балаға тәрбие бере алмауы мүмкін, бірақ өзінің келіншегіне қалай тәрбие берсе, қыз соны көріп өседі. Өте дұрыс айтасыз. Енді тағы бір мәрте қонаққа де сұрасақ, әдемі әрине қолдан келген өнерді аямаймыз. Тамаша. Айтыңыздаршы, қазіргі таңда халық арасында, қоғамда отбасы құндылығын, бала тәрбиесіне өте қатты мән беретін, жалпы салт-дәстүрімізді сақтайтын отбасылар өте көп деп айтуға болады, бірақ оның бірін біз білсек, бірін біле бермейміз. Дәл осындай мерейлі отбасы секілді байқаулар сіздердей үлгілі өнегелі отбасылардың мерейін сақтатып қана қоймай, халыққа танытуына бір керемет септігін тигізеді. Осы ретте енді келер жылы, биылғы жылы білімше мерейлі отбасы байқауының 10 жылдық мерейтойы болған болатын. Осы мереке қарсаңында сіздерде бас жүлдеге ие болып отырсыздар. Жеңімпаз отбасы ретінде дәл осы байқаудың маңыздылығын, жалпы қоғамдағы отбасы институтының маңыздылығы туралы айтып кетсеңіздер. Өткенде Астанаға бар, осы жүлден алып келді ғой. Сол кезде ауданнан осы күтіп алуды салтанатты ұйымдастырды. Сол кезде біраз інімнің жолдастары бар, өзіміздің құда жекжаттарымыз бар, олар да болды. Сол кезде байқағанымыз, адамдар осылай ұмтылыс бар, осылай бізге келесі жылға дайындаймыз деген сол жерде екі үш отбасын адамдар айтып қалды. Мысалы елеуовтердің отбасы айтты, сол жерде қайдасовтардың отбасы айтты, біз келесі жылы дайындаламыз деп. Сол ішкі саясаттың қыздарына айтамын ғой, көрдіңдер ма реклама, келесі жылы сіздер уже ешкімге жалынбайсыңдар, өздері документ дайындайын деп отыр уже депші. Жалпы бізде Байғанин ауданында қазақы құндылықтар сақталған, қазақ салт дәстүр бар. Жалпы отбасының татулығы деген өте жақсы да, ана әртүрлі темада бір жаңағы десант бірдеме бұрында келеді ғой ауданға, сондай кезде бір күйдіріқ жаңағы жүктіліктің алдын алу деген құтты қыздардың арасында тағылмысы басқа бірдеме, біздің ауданға бұның қажеті жоқ дейміз, оны айтып қажеті жоқ, бізде бұлардың бәрі норме депші. Фәтуа, құдайға шүкір, бізде Байғанин ауданында отбасының 90% мерейлі болуға лайықты. Енді жалпы Қазақстанда да солай деп есептеймін.
әр отбасының өзіндік құндылығы бар. Әркімнің өзінің құндылығы ол өзімен ерекше. Сондықтан енді бұл 10 жылдығы шынымен де осы Астанаға барғанда 14 әулетке 14 осындай не берген? 20. Сонда 102-де ата бар Қызылордадан. Заңғы жақын келіп сұрайды дейді. Қарындасым қай жыласың депші, а неше десін деп, 82-демін десе, ой, бал екенсің ғой деп айтады. Сонда үлкен кісі бар, еші ширақ керемет дейді, сөзі бәрі күшті, сахна өзі шығып тұр дейді. Қазақстанда қандай отбасылар бар, біз просто әшінде білмейміз. Ауылда енді таниды ғой, бірақ енді қазір облысқа танымал болып отырмыз. Білмеймін, танымалдыққа аса құштар емеспіз, тілгөзден аулақ болайық деп айтамыз ғой. Дегенмен әйтеуір келешек ұрпаққа ертеңгі күні сондай болды деген сияқты бұның бәрі бір тарих қой. Расымен де. Алғыс білдіреміз, алтын уақыттарыңызды бөліп, дәл осындай сүбелі сұхбат бергендеріңізге көзді ашып жұмғанша 50 минутты зыр етіп өте шықты. Мерейлеріңіз асқақтай берсін, әжесіз 100 жасаңыз, немере шөберелеріңіздің, ұл қыздарыңыздың қуанышына, рақатына кенеліп жүре беріңіз. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Спановтардың шаңырағындағы, расымен де, Спановтардың шаңырағындағы шаттық пен бақ құттың құпиясын бүгін бестің шайында біз бірге білдік. Назарларыңызға рахмет дейміз. Сіздермен келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз. Облыстың бастарнасы қосылу болсын.